Алдағы 20-30 жылдықта Қазақстанда электр энергиясына тапшылық болу мүмкін дейді мамандар. Оны шешудің бірден бір жолы атом электр станциясын салу. Бұл мәселені президент халықтың талқысына салуға пәрмен берді. Осы тұста халықтың пікірі сансаққа жүгірді. Экономикалық, экологиялық зиянды туралы айтып, дабыл қағып жатыр. Дәл осы мәселенің мәнін тереңінен зерттеу үшін біздің әріптестер ядролық физикалық институтына арнайы барды. Себебі елімізде АЭС салынатын болса, оның баламасы қазіргі таңда дәл осы институт. Бар. Және ол 50 жылдан артық жұмыс істеп тұр. Жалпы реактор дегеніміз АЭС-тің жүрегі деп айтуға болады. Атом десе зиян, қауіпті деген ассоциация қатар жүреді. Сол себепті біздің әріптестер реактордың дәл түбіне барып, ол жақтағы мамандардан радиация қалай бөлінеді және одан қалай сақтанады деген сауалдарға жауап іздеп қайтты. Бұл реактор сулы реактор. Бұл сулы реактордың ерекшелігі екі контурлы реактор болып саналады. Екі контурында да су болады. Бірінші контур, екінші контур. Яғни сулы реактор. Қазіргі таңда талқыланып жатқан ол осы сулы реактордың негізінде жасалатын қондырғы. Бұның ерекшелігі қазіргі таңда осы уақытқа дейін бірде бір апат болмағаны. Бұл сулы реактор 60-70 жылдардан бері пайдаланып келеді. Атом электростанциясының негізінде. Мынау бізде ғылыми зерттеу реакторы. Атом электростанциясындағы қолданылатын реактор, ол да сулы реактор. Бірақ оның енді өзіңіз білетіндей көлемі де, яғни көлемі жағынан үлкендеу болады.